traverser. Лапызыңыз бұнан да бәлінді болсын. Бізге ұстазлардың ұстазы десек те болады. Нажмадин Мұхамединовтан жетпеген СМС хабар бар. Оны оқып естірсен деген едім. 70-32 абонентінен. Ассалам алейкум, бастаушы ләззет қызым. Дүретушілік жұмыстарыңызды табыстар болсын. Бүгінгі сазы кеш көрсетуінің мейманы Мадияр Палуан Қарғалпақ халық қосыларының кәміне келтіріп атқару һәм менің қолымнан келе бермейді. Сен жақсы атқарып атырсаң, бәрекелі. Мадияр тек қосшы ғана емес, һәм палуан. Келешекте жастарға үлгі болатындай ұстаз болсын деп, ұстазың Нажмадин Мұхамединов деп ажайып тілектерді жолдаған екен. Рахмет ұстазымызға, аман болсын. Алдымызда апамыз білен бірге сол жолбасы болып жүре берсін. Әлбетте. Әлбетте, осы орында Нажмадин аға ұлы композитор деген тәріпті бергім келіп отырды. Өмірлік жолдасы Абытан Сапарбамен һәмме уақытта, һәмме біздің бақымызға аман сау жүрсін. 77-15 абоненті. Ассаламу алейкум, ләззет апа, ақшам қайырлы болсын. Мадияр достымызға әумет тілейміз, хауазыңыз зор. Ұстаз қосушылардың атқаруында мүлде жөнелісте өзіңіз сүйіп айтығын қосты айтып берсеңіз. Алдынан рахмет. Құрмет менен Нарбаев Орынбай деп тұрақлы біздің тамаша өйлерімізден келген әсіңіз хабар. Қазір қандай қосып атқасыз? Енді қосығымыз ата жұртым Шымбай. Шымбайдан шыққанбыз. Шымбайын деген қосты айтып бермекшімен байнияз қайпындар сөзіне Құдай берген тұрдықұл намасына Шымбай деген қосты айтып беремен мархаматы. Бәрше Шымбайшыларға атынан мархамат. Әлбетте. Жұмыс әмежелі жүгіттің
сазларында тарсан жұмайын. Көзіме бір паршада айсан жұмайын. Дәстүрлерге толы елсен жұмайын. Азы жеткерген бірнеше СМС хабарларды оқып естірсем. 7218 абонент СМС хабарлаған. Ассалам алейкум, Мадияр аным, хауазыңыз талмасын. Және Бален Парозар тілеймен. Социализмнен Берік ағам деп СМС хабарын жұмақлапты. Міне ташып рахмет, Берік ағамыз, ұстазымыз. 31-71 абонент СМС хабарлаған. Ассалам алейкум, Жастар телеканалының сазы кеш көрсетуін шөкімдестіргенлерге һәм алпарушыларға өз мінетаршылығымды білдіріп, Мадияр баламызға үлкен әуметтілік білдіреміз. Халқымыз алдында балет абыройға ерісіп, қызметтер етсін. Ұлзада апа, шаңырағыңыз бенен көріп отырмыз деп СМС хабарын жұмақлаған екен. Мінетаршылық білдіріміз. Рахмет, Ұлзада апамызға. 20-64 абонентінен Мадияр інім, хауазыңыз көкілерге пароз ете берін. Хауазыңыз шаңлай берсін. Жұмыстарыңызда табыстар тілейміз. Нөкіс районы Абдиевлар шаңырағы атынан деп СМС хабарын жұмақлапты. Мінетаршылық білдіреміз. Рахмет. 47-81 абонентінен Ассалам алейкум, Мадияр інім, сондай мілі қосыларды айтудан ешқашан шаршамын деп СМС хабарын жұмақлапты. Сондай ақ 78-74 абоненті сәлем, Мадияр, аман сау жүргейсіз, Аралбаевлар шаңырақ атынан Ажапаң Дәрігүл деп СМС хабар жұмақлапты. Рахмет. 17-27 абонентінен ассалам алейкум, хамиге, Мадияр аға, концерт зор болып жатырды, сізге рахмет. Жасартовға әумет тілеймін деп Бахрам деп СМС хабарын жұмақлаған екен. Міне ташық білдіреміз. Сондай ақ 67-53 абоненті ассалам алейкум, Жасартова, Мадияр інім, концерт зор болып жатырды, хауасыңыз талмасын. Бұдан да бәлентілерде парваз ете берін деп Серік жезден Гүлзабира Ажапаң деп СМС хабарын жұмақлаған екен. Мінетаршылық білдіреміз. 15-27 абонентінен Мадияр аға, хауазыңыз талмасын, алдағы жұмыстарды табыстар тілейміз, шаңырағымызбенен біргелікте көріп отырмыз. Жарылқасын һәм де Абылғасым Гүлбахар деп СМС хабарын жұмақлаған екен. Мінетаршылық білдіреміз. Кейінгі СМС хабарымыз, кәсіптесіміз сол ұстаз ағаларымыздың бірі 10-59 абонентінен Зейнелаған Асырлаевтан жетіп келген. Ассалам алейкум, Жастар ТВ жамааты һәм де басылаушы Ләззет, бүгінгі сазды кеш көрсетуінің мейманы Мадияр інім һәм барша сәнділерді қолдарыңыз талмасын. Мадияр інімен бален парвоз күшіл лапыс тілеймін, хабазыңыз шаңлай берсін деп ұстазыңыз Зейнелаған Асырлаев деп СМС хабарын жолдапты. 10-0 абонентінен ассалам алейкум, Жасарова, жұмыстарыңызда табыстар, Мадияр інім, хауазыңыз талмасын, әуметтілік Бердақ театры хор жәмәт атынан Қуаныш Ерніяз деп СМС хабарын жұмақлапты. Міне ташылық білдіреміз. Рахмет, кәсіптесіміз сізге. Әлбетте нәубеттегі қосты тыңдап болып, соң кейінгі жетіп келіп отырған СМС хабарларды оқып естіремін. Мархамат, қандай қосты SMS жолдап отырған достарымызға, бауырларымызға баша рахметімді айтамын, сұхбаттар үшін сау болсын. Ендігі қосымыз сол қазақ халық қосығы тау ішінде деген қосыны дайындап келдік. Рахмет, рахмет, тыңдаймыз қазақша қосыларыңыз. Толқынды мың құбылған
көкірекке құттым мен ауаның жаздың шұқпарын. Ахой, сүмбіл жаш, тәтті сөзің, қара көзің, білгейсің келгенімді жалғыз өзің. Тәтті сөзің, қара көзің, білгейсің келгенімді жалғыз өзің. Ташылып білдіреміз. Енді бізге жетіп келген СМС хабарларды оқып естірсем, 17-17 абонентінен келген СМС хабар. Мадияр інім, хауасыңыз жаңылай берсін, жаңылы эфирді сауықпен тыңлап отырмыз. Рахмет, Неттулайфлар шаңырағатынан деп СМС хабар жұбақлапты. Ташылып білдіреміз. 28-98 абоненті, Мадияр інім, хауасыңызға көз тимесін, жаңыл концерт зор болып атырыпты, жұмыстарыңызды табыс деп. Данияров Қуаныш Шымбайдан деп СМС хабарын жолаған. Рахмет айтамыз. 92-29 абоненті, сәлем жастар ТВ, кәсіптесіміз Мадияр Бален Паровозар тілеймін сізге. Еш қашан еш ұйқам тәрк етпей, халқымызға жақсы қосылар ұнам етуден тоқтамаң деп Сұлтан Оразымбетов өзін таныстырған екен. Міне ташық білдіреміз. Рахмет, Сұлтан достығыңызға. Нәубеттегі СМС хабарымыз Ерназар Мұратбаевтан келген. Мадияр інім, хауазыңыз жаңылай берсін. Ажағың Ералы, Мақсет, Бақыт Ташкенттен тыңлап жатырмыз. Рахмет деп СМС хабарын жолдапты. Рахмет, ажаларымызға. Бізді Ташкент қаласынан тамаша етіп отырған барша жерлестерімізге жалынды сәлем жолдаймыз. Хамде еш ұйқам тілеп қаламыз. Нәубеттегі СМС хабарымыз рахмет, балалар қосығы үшін лапызыңыз бұдан да бәлент болсын. Мадияр құрмет пенен Убиевлар шаңырағатына Шымбайдан деп СМС хабарын жолған. Міне ташылып білдіреміз. Кейінгі СМС хабарымыз ассалаумағалейкум, Мадияр дауысыңыз бұдан да бәленттерді жаңылай берсін. Сәзінде ағаларымызға да қолар талмасын дейміз. Геріп сауыттан Наргиза Нажимова деп СМС хабарын жолдаған екен. Міне ташылып білдіреміз. Рахмет. Кейінгі СМС хабарымыз ассалаумағалейкум, жастар ТВ жамааты, Мадияр палуан, хауасыңыз талмасын. Дүретушілікте табыстар тілеймін, хамеше сау болың деп қыз еткен Еңалтынан інің Мұхаммед палуан деп СМС хабарын жұмақлапты. Міне ташылып білдіреміз. Сондай эстрадамыздың және бір қош хауаз уәкілі Парахат Халбұратовтан келген. Ассалаумағалейкум, ләззат апа, қарман Мадияр Бекболатов, Аумет, хауазыңыз зор, сізге көз тимесін деп СМС хабарын жұмақлапты. Міне ташылып білдіреміз. Рахмет. СМС хабарымыз қазір баршылық, соның үшін телетамаша көрермендеріміздің өтінішін сұраймыз. Ендігіден былай біз СМС хабар жоламасаңыз да болады, себебі бізде бар СМС хабарларды ғана оқып естіру мүмкіндігіне ие боламыз, себебі уақытымыз шектелген. Ал бізде болса сағат көрсеткіштері 23-тен 35 минутқа көрсетіп отырды. Мадияр, нәубеттегі атқаратын қосыңыз қандай қосық? Әлбетте, ендігі қосығымыз Толыбай Қабыл сөзіне Аман Жұмабаев намазына ұстазымыз Дәлібай Ғамаметов атырған қосық Жұлдызларды санай-санай деген қосық айтпаймыз. Мархамат. Жүрегімді
СМС хабарларды оқып естірсем. Ассалам алейкум жасартыбы, хамде сазылы кеш көрсетуінің дүрітушілік жәмиеті. Достым Мадияр, қанатыңыз алмасын, хавазыңыз шаңлай берсін. Тенгел, хамде Оспановлар, шаңырағатынан да СМС хабарын жұмақлатын. 0303 абоненттен келген СМС хабар, жасартыбыға Аумет, Мадиярыным, хавазыңыз шаңлай берсін. Серік ағаң, Сарнас Кішен, Тәжібаевлар, шаңырағы да СМС хабарын жұмақлатты. Міне ташып білдіреміз. 30-11 абоненттен келген СМС хабар. Ассалому алейкум жасар ТВ, Мадияр інім, біз палуанлар концерті көріп мақтаныш етіп отырмыз. Мақсет Өтемұратовтай палуанлар арасынан шыққан қосшысың. Мақсет ағаңның жолын беріп халық артисті болғайсыз. Ләззет достым, жұмыстарыңызды табыстар, байрам құтлы болсын деп Абдуғани Гүлбахар СМС хабар жолдаған екен. Өз нәбетінде сол Өзбекстан халық бақсы Гүлбахар Ахымбетованың шаңырағына Абдуғаниға айрықша сәлемдерімізді жолдап қаламыз. Рахмет, барынша сау. 24-24 абонентінен Мадияр інім концерт зор болып атырыпты көріп отырмыз ағзаларымызбен біргелде. Әр дайым әумет тілеймін сізге деп СМС хабарын жұмақлатты. Сондай ақ 23-83 абоненті ассалому алейкум Мадияр, хауазыңыз бәрентілей берсін деп Жезең Бақтыбай анажаныңың алдында әме уақытта аман болғайсаң деп әжай тілектілер білдірген екен. Міне ташылық білдіреміз. 0872 абоненті ассалому алейкум жасатыбыға әумет Сарбыназ Жапамды бүгінгі туған күнімен құттықтаймын. Хәммеге әумет деп бибіназ деп өзін таныстырған екен. Хамде Мадияр, хауазыңыз жаңылай берсін деп СМС хабарын жұмақлатты. Сондай ақ Ұлмеке Сапаровадан келген СМС хабар. Хауазыңызға көз тимесін, жұмыстарда табыстар, құрметпенен группаласыңыз деп СМС хабарын жұмақлатты. Ұлмеке Сапаровадан келген СМС хабар. 23-40 абоненті ассалому алейкум жасар ТВ, Мадияр інім концерт зор болып атырды, әумет яр болсын, Мансур Тәжібаев деп СМС хабарын жұмақлатты. Міне ташылық білдіреміз. Нәубеттегі СМС хабарымыз 27-27 абонентінен келген. Інім Мадияр, хауазыңызға көз тимесін, шаңырағының алдында аман жүргейсіз, жұмыстарыңызға табыстар тілеймін деп Ажинияз Бекболатов деп өзін таныстырған. Міне ташылық білдіреміз. Рахмет. 53-51 абонентінен ассалому алейкум жасар ТВ, Мадияр әумет Бөрбаевлар шаңырағы атынан болса керек, Бөрбаевлар деп СМС хабарын жұмақлатты. Міне ташылық білдіреміз. 0595 абоненті сәлем жасатыбы жаңыл атқару зор болып атыр. Ұстазы Мадияр аға хауазыңызды алмасын, Мақсет Душбаевтың Шайдахан қосығынан болса деп СМС хабары жұмақлаған екен. Міне ташылық білдіреміз. 21-40 абоненті Мадияр Бекболатовқа әумет, әмде әмде палуан, әмде талантлы қосшы.
Хавазың шаңлай берсін. Нүксен Бек Мұрза ағаң деп есіміз хабарын жұмақлапты. Нет ашық білдіреміз. Әлбетте, СМС хабарларыңыз баршылық, және бір қосты тыңлап, сол СМС хабарларды оқып естірсем, оның алдын, және бір сұрау мен сізге мұражат етсем. Орде өзіңіз қайсы қосшыға қауес етесіз? Мен сол ұстазымыз Мақсет Өтемұрат қауес етемен, алуан хан қосшы. Мақсет Өтемұрат қауес етемен. Әлбетте, сол Мақсет ағаның жолын берсін дейміз, һәм нәбеттегі қосты тыңлаймыз. Мархамат. Мархамат. Енді қосымыз Сахип Жамалым Асыпланым Ахмад. Бәрші есеме шулаған достарымызға рахмет айтаман болар ағаларымызға. Құмысы осымызды арнаймыз, Ахмад. СМС хабарларды оқып естірсек, бізге жетіп келген. Сәлем, ләзет, дөрі-төшілік жұмыстарыңызды табысылар. Ертеңгі кәсіптік байрамыңызбен құттықтаймын. Концерт зор болып жатыр. Мадияр, сізге де табысылар. Хауазыңыз шаңлай берсін. Мүмкін болса, сәудігім қосығын атарып берсеңіз. Кегелден ұқаспентіңіз Бахадыр. 7826 абоненттен келген СМС хабар. Міне тағы білдіреміз. Сонда 4554 абоненті. Мадияр баламыз хауазыңызға көз тимесін. Барлықбай атаң һәм де Нәзен айым апаң деп СМС хабарын жұмақлапты. Міне тағы білдіреміз. Рахмет. 0248 абоненті, ассалам алейкум, жасар каналы, Мадияр әнім, хауазыңызға көз тимесін, хауазыңыз бұнан да бәлентілерді жаңлай бергеді, нөкістен сәтпай ағаңды бізіміз барын жұмақлапты, міне ташылық білдіреміз.
Сондай-ақ, ұстазыңыз Қалмұрза ағадан келген. Ассаламу алейкум, Мадияр інім. Хауазыңызға көз тимесін. Ұстазың Қалмұрза деп өзін таныстырған. Минташық білдіреміз. Рахмет ұстазымызға. 33-74 абонентінен ассаламу алейкум, інім, рахмет, жұмыстарыңызға табыстар тілеймін деп Жығагүл апаң деп өзін таныстырған екен. Минташық білдіреміз. Кейінгіміз хабарымыз 45-60 абонентінен келген. Мадияр інім, сізге рахмет, хауазыңыз талмасын деп өзіміз хабарын бақылапты. Минташық білдіреміз. 27-29 абонентінен Мадияр інім, Қарақалпақтың мүлде қосықтарын атқаруда тасқын табыстар тілейміз. Сіздің жездеңіз Болат Ажапаңыз Саят деп өзін таздырған екен. Рахмет. 19-65 абоненті Мадияр, хауазыңыз жаңылай берсін, жастар канал жұмыстарында табыс тілеймін. Шоманайдан ықыласпентіңіз Коля деп өзін таздырған екен. Минташық білдіреміз. 48-50 абоненті ассаламу алейкум, Жастар ТВ каналына рахмет, осындай жас талант иелерінің елге танылуына қызмет етіп атырсыз. Мадияр інімізге әумет тілейміз, хауана көз тимесін деп әжайбасымыз хабар жолаған екен. 48-50 абонентіне минташық білдіреміз. 33-74 абоненті ассаламу алейкум, Жастар ТВ бастаушылары, Мадияр інім рахмет, концерт зор болып атырды, Бозалыдан деп өзін таныстырған. Бұл 33-74 абонентінен келген смс хабар. Демек, сол 33-74 абоненті хауазыңыз жаңыл берсін, Мадияр інім, әумет, Даниярфлар шаңырақ атынан деп өздерін таныстырған екен. Минташылық білдіреміз. Нәубеттегі смс хабарымыз 0109 абонентінен ассаламу алейкум, құрметті бастаушы Ләззат Ажапа, хәмде бүгінгі сазылкеш мейманы Мадияр жездем Бекболатовты. Биылғы үлкен оқу орын бітіргеніне менен хәмде бүгінгі тұңғыш жанлы хабас концертіңіз менен құттықтаймын. Дүрітушілікте тасқын табыстар тілеймін, алдымызда аман болғайсыз. Ажапа мен бірге қызыңыз Айдананың туылған күні мен шын жүрекпен құттықтаймын. Марқұм ғайбана ұстазымыз Рашид Қожасовтың репертуардан сәлем жоқтыр қосымынан айтып берсеңіз. Алдынан рахмет, ініңіз Қалібек Мұхамединов деп өзіміз хабарын жұмақлаған екен. Минташылық білдіреміз. Өз нәубетінде қызыңыздың туылған күніменен де құттықтаймыз. Сонда 49-71 абоненті ассаламу алейкум, Мадияр аға, қастерлеп абайлаң бір-біріңізді қосығын айтып берсеңіз. Саманбайдан Арман деп өзін таныстырған. Минташылық білдіреміз. 30-83 абоненті ассаламу алейкум, ұстаз, сізге әумет тілеймін, хауазыңыз жаңылай берсін деп смс хабар жұмақлапты. 30-83 абонентінен келген смс хабар. Нәубеттегі смс хабарымыз 10-59 абонентінен ассаламу алейкум, Жастар ТВ жамааты, Мадияр ініме табыстар, хәмде бастаушы Ләззат, сізге де әумет табыс тілеймін деп смс хабарын жұмақлапты. Минташылық білдіреміз. 23-40 абоненті ассаламу алейкум, Жастар ТВ, Мадияр інім, концерт зор болып атырды, сізге әумет тілеймін деп смс хабарын жұмақлапты. Минташылық білдіреміз. Әлбетте, смс хабарларымыз елі баршылық, бірақ әлбетте жаңа хабаздағы қосылық тыңдауды күтіп тұрған замандастарымыз да баршылық, соның үшін және бір қосылықты тыңдасақ. Рахмет, семеш жолдаған барше баға інілерімізге, достарымызға. Сол осы қосылығымыз, ендігі қосылығымыз өзбекше сол марқұм Мұхтың Қалиевтің репертуарынан қыз бала қосылығын айтып беремін. Мархамат. Мархамат. Oh, my God.
ага, сау болуң дейміз. Рахмет. Және де смс хабарларыңды оқып істірсем, себебі уақытымыз азыр жұмақланып қалуы мүмкін. Бірінші смс хабарлар оқылмай қалса, менен телетамаша көрерміз хаба болуы да мүмкін. Сон үшін смс хабарларды да оқып істірсек. Ассалам алейкум, жасартыбы жамааты, Мадияр Палуан, хабазыңыз талмасын, дүрілтушілікті табыслар. Хамеше сау болуң деп, қызеткен Елаттан юрист іңіз Мухаммед Палуанды біз хабарын жұмақлапты, мінеташылық білдіреміз. Кейінгі смс хабарымыз Басияр Абдуллаевтан келген. Мадияр балам, хабазыңыз шаңлай берсін, шаршамаң, бала шағаңыздың алдында аман жүргейсіз деп, Абдуллаевлар шаңағатынан да біз смс хабарын жұмақлапты, мінеташылық білдіреміз. Нәубеттегі смс хабарымыз, дай Мадияр, дипломыңыз оң болсын, хабазыңыз жаңлай берсін деп, жиеніңіз Мұратбай, жеңгенің Тамара, әмде қарындасыларыңыз деп смс хабарын жұмақлапты, мінеташылық білдіреміз. Нәубеттегі смс хабарымыз, Шерін Дамировадан келген. Ассаламу алейкум, қалайсыз, ләзит апа, жездем Мадияр, хабазыңыз талмасын, концерт зор болып атырыпты деп смс хабарын жұмақлапты, рахмет айтамыз. Кейінгі смс хабарымыз Мансур Усназиновтан келген смс хабар. Ассалому алейкум, жастар ТВ каналы. Жездеміз Мадияр аға дауысыңызға көз тимесін. Бұдан да бәлен пароздар тілейміз. Шайханадан жолдасыла шаңырағатын Мансур деп смс хабарын жолдапты. Рахмет. Кейінгі смс хабарымыз Замира Өтепбергенованан келген. Мадияр, сізге аумет, концерт зор болып атырыпты. Шымбайдан Замира Айхумар Абдымұрат деп өзі таныстырған екен. Рахмет. 85-53 абоненті, ассалому алейкум, Мадияр досым, концерт зор болып атырыпты, хауазын шаңлай берсін, кәселесіңіз айып берген деп өзін таныстырған екен, рахмет. Кейінгі смс хабарымыз 05-08 абонентінен, хауазын шаңлай берсін, шаңырағыңызбен бір келсе көріп отырмыз, анаңның алдында бар қолыла аман сау жүресең, Қожелден Шеңіскүл апаң деп смс хабарын жолаған екен, мінеташылық білдіреміз. Сондай 16-65 абоненті, Мадияр, жаңа қосылар зор болып атырды, тасқын табыстар тілейміз, ешқашан шаршамаң деп Мұрат Аширов деп өзін таныстырған екен, рахмет айтамыз. Ютубтан келген смс хабар, Болат Аралбаевтан келген, Мадиярға күш-қуат тілеймін деп Ағаң Бұқай деп смс хабарын жолдаған, рахмет айтамыз. Кейінгі смс хабарымыз Мансур Усадиновтан келген, ассалому алейкум, Мадияр жезде, дауысыңызға гәп жоқ, бәлен паруаздар тілейміз, шайханадан жолдасыздар шаңырағатынан деп смс хабарын жұмақлатты, мінеташылық білдіреміз. Сондай ақ 26-63 абоненті, ассалому алейкум, сазы кеш көрсетуі басаушысы Ләзит апа, көрсетуіңіз әлем бойлап орай берсін. Қатынасушы қосшыларыңыздың хауазы көкілерге жете берсін. Мадияр, хауазыңыз шаршамасын деп, анаң өмірлік жолдасың, әмде қызыңыз Айдана деп ісіміз хабарын жолдаған екен. Демек, шаңырағыңыз қолап атылып атырды сізді. Ташылық білдіреміз. Нәбеттегі смс хабарымыз сол Мансур Усназиновтан келген. Ассалому алейкум, Мадияр жезде, дауысыңызға көз тимесін, шайханадан жолдасыла шаңырақ атынан деп. Мінеташылық білдіреміз. Ам нәубеттегі смс хабарымыз 23-48 абоненттен. Ассалому алейкум, Мадияр аға, хауазың шаңлы берсін, бұнан да бәлен пароздар тілеймен. Қожелі Хатептен Генжемұрат Бақтыбай деп өзін таныстырған екен. Мінеташылық білдіреміз. Және бір смс хабарымыз 26-63 абоненттен. Мадияр әуметтілейміз, Хонсарын Күлістан Айман деп өзін таныстырған. Әнде 76-51 абоненттен қазір ғана жеткілген ісіміз хабар. Мадияр інім, хауазың шаңлай берсін, ажаған қонысбай деп ісіміз барын жолаған екен. Мінеташылық білдіреміз. Енді осы орында күніменен міне бүгін жаңлы хауаздағы бірінші концертіңіз екенін ісіміз хабарлар тек арна біліп атырмыз. Жаңлы хауазды қосып атқару қиын емес пе? Жалып қалмадыңыз ба? Қазір міне 2 сағатқа жақын уақыт шамаласты да қосып айтып тұрғанымызға. Әлбетте, енді өзіне жараса қиыншылығы болады әр нәрсенің. Шаршамадыңыз ба? Я шаршамадым, өйле құда қалесе. Уақыт қосып берсеңіз, репертуарларымыз бар әлі қосық. Жүдә жақсы. Жүдә жақсы, олай болса, телетамаша көрерлерімізде күтіп отырған болуы мүмкін. Сізге қармаңыз деп қаламыз, һәм нәубеттегі қосты тыңдауға таямыз. Рахмет. Рахмет, жаңа енді қосылмаз. Ұстарамыз Байрам Матчанов атылған қосық. Жол Мұрза Аймұрзаев сөзіне намазға кеңесбай Абдуллаев намазына Бүлбүлім мен сайран атлы болсын, айтып беремін, рахмет. Рахмет.
Осы орында әлбетте сол қосыларыңызды тыңлап отырып, сол мүлли намаларымыздың бір өзгеше бір сиқыры бар екендігін аңлаймыз да. Адамға бәрібірін бір өзгеше тәсір етеді. Дем алады, мәдени дем алу деген де ұсыл шығады. Енді қосшы қандай болу керек деп ойлайсыз өзіңіз? Сіздің көз қараста. Әлбетте қосшы мәдениетті болу керек, әлбетте сол өзінің репертуары болу керек, өзіне бір жол салған өзің қосылары болу керек деп ойлаймын авторсың. Мәселен, сол қосшының көз алдыға келді ғой, мәселен, Дауытбай Қайыптың қосыларын естісек, сол Дауытбай Қайып көз алдыға келеді, мәселен, Дәлібай қалады. Сондай бір келешекке бір жол қалдыратындай сондай бір қосшы сондай болу керек деп ойлаймын. Әлбетте, әрбір қосшының өз жөнелісі, өз жолы болу керек. Себебі сол қосылармен халқымыздың жүрегінде, ядында мәңгіге қалады. Шыда жайып жауап болды. Нәбеттегі қосқанда қосып болады. Енді қосығымыз сол Ажинас бабамыз сөзіне, Әбдірейім Султан сөзіне, намасына көрмеге келдің деген қосты айтып беремін. Рахмет. Thank you.
Саламат болуң дейміз. Азыр 12.05-ті күрсетіп атыр да, азыр саат көрсеткіштеріміз, демек эфир уақытымызды жұмақылауымызға да тұру келеді. Онан алдын жұмақылаушы қосыңызды тыңламастан алдын сізден тілектер тыңласақ, телетамаша көрерменге, көп сан фаспентлеріңізге, жақынларыңызға мархамат. Бірінші нәубетте сол Аслан телеканалы ашып жұмысшыларына рахмет айтамын. Маған қолқанат болып тұрған сол музыкант ағаларымыз, ұстазларымызға рахмет айтамын. Осы концерттің көркемі байшыса Ажинас Пахраддиновке, барша Тосик ағаларымызға, камера шешкілерге баршаларына рахметтер айтамын. Сол еліміз тыныш болсын, халқымыз аман болсын. Сол президентіміз 30-шы июнь жастылар күні деп белгіледі. Сол барша Өзбекстан жастыларын, Қарақалпақстан жастыларын педагог атындағы академиялық музыкалық театр жамаат атының барша жастыларды жастар күні менен құттықтаймын. Сол елімізде сол карантин тарқап кетсін, байрамдар тойлар басталып кетсін. Сол әр шаңырақта осындай жанлы музыканың сесті жаңарып тұрсын деймін. Әлбетте, әжайып тілек болды. Әлбетте, тілектеріңіз қабыл болсын дейміз алладар қайында. Қазір көрсетуімізді жұма қайтуын ең соңғы қосық қандай қосық болады? Ең соңғы қосық «Отанға махаббат» деген қосық болады. Кеңесбай Рахманов сөзіне Танзи Серкеп намасына отанға мұхаббат қосқанам етемін. Oh,
саламат бол. Өмірге құштар қабір адамның қалбінде әлбетте жақсы сөз, нама, қосық жаңап тұрады. Әлбетте көрсетуіміз арқалы жақсы сәубетіміз, қамде қосықларымыз сізге қам еш бағышылаған болса, біз бұндан жұда қуаншылымыз. Себебі жақсы қосық инсанды тек қана жасартып қоймастан, оны ұлы жақсы пәксілге талпындырады, қамде және де еш жігер беріп рухландырады. Көрсетуіміздің бүгін 7-ші санда бізде мейманда болған Бердақ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік академиялық музыкалық театрының вокал артисті, қош хауас қосықшы Мадияр Бекболатовқа. Сондай-ақ Өзбекстан мемлекеттік филармониясы Қарақалпақстан республикасы бөлімі сазгерлері Дастан Нажимовқа, Оғарбай Нажимовқа, Арсланбай Нажимовқа, Аманжол Рипназаровқа, Рахат Леумұратовқа, Бақытжан Зарымбетовқа, Парахат Алмұратовқа, сондай-ақ сөз режиссері Доспан Жүгінісовке, айрықша концерттің көркемдік басшысы Ажнияз Пахрадиновқа өз минетташтығымызды білдіреміз. Әлбетте мемлекетімізде ереде карантин дауам етіп отыр. Сон үшін сыртқа шыққаныңызда жүзіңізге нұқап тағы жүруді, қолдарыңызда антисептик алып жүруді ешқашан естен шығарман дейміз. Осымен біз бүгінгі көрсетуімізді жұмақлаймыз, әмеңізге қайырлы түн тілейміз. Сау-саламатта көріскенше. Аман болыңыз.